Hello, teacher. Hello, Elwa. Hello, Gülnaz. Hello. Окей, давайте бастайық, иә? Бізде осы сабақта өтетін тақырыптарымыз бұл sentences, иә? Complex sentences, clauses. Яғни сөйлемдердегі қай біріктіруге болады, иә? Жаңа сөздерді үйренетін боламыз. Clause сөздерді, иә? Linking words деп айтуға болады тіпті. Complex sentences, clauses. Бізде жалпы бұны қарамастан бұрын бізде сөйлемдердің түрін білу керек. We have simple sentence, compound and complex sentence. Simple sentence дегеніміз, яғни бірақ идея, бірақ етістік деген сияқты, иә? Мысалы, many cities face serious pollution problems. Compound sentence дегеніміз, many cities face serious pollution problems and the governments are under pressure to act. Яғни бұл жерде main clause, жалпы бастапқы идея, мысалы, compound sentence'да екі идеяны біріктіріп тұрсыздар. Many cities face serious pollution problems. Және де екінші жай сөйлем. Governments are under pressure to act. Яғни екі жай сөйлем бірігіп, compound sentence'ді құрап тұр, иә? Ал complex sentence'да көріп тұрсыздар, көкпен беріліп тұр. Many cities face serious pollution problems because industrial emissions are poorly controlled. Яғни бұл жерде сіздердегі басты идея біреу ғана көппен беріліп тұр. Ал because industrial emissions are poorly controlled деген ол басты идея емес, ол dependent clause, яғни зависимый часть сөйлемнің. Мына көк болмаса, қызыл да болмаушы еді деген сияқты. Вот. Айырмашылығы осыда. Compound sentence'да сіздерде екі басты идея болады. Ал complex sentence'да бір басты идея, ал қалған қосатын информацияларымыз, ол қосымша информация. Сол басты информациядан шығатын. Яғни, compound sentences join two or more independent clauses using conjunctions like for, and, nor, but, yes деген сияқты conjunctionдарды қосу арқылы екі немесе одан да көп независимый идея main clause'дарды қосады. Ал complex sentence, it contains only one independent clause and at least one dependent, яғни subordinate деп айтады, қосымша clause'ды қосады, which adds details. Яғни, мына розовыймен берілген, ол именно деталь қосуға арналған, иә? Which adds details using conjunctions like because, although, when деген сияқты. Түсінікті ма compound пен complex'ның айырмашылығы? Simple енді ол simple, иә? Бірақ идея ешқандай себебі одан кейін деген сияқты түкте жоқ. Енді complex sentence, вот, қарайық. Complex sentence де, яғни, compound sentence әрине complex sentence'ға қарағанда оңай. Complex sentence бізде екі частьтан тұрады дедік, иә? Main clause және dependent clause. Тіпті dependent clause бірнеше болуы мүмкін. Main clause'да, мысалы, көкпен берілгеннің барлығы main clause, яғни, идея осыдан шығады. Қалғандары одан кейін дамиды дегенді білдіреді. Мысалы, health problems increase if people don't have access to clean water. Яғни, егерде таза суға адамдарда доступ болмаса, health problem increase. Many social programs which focus on education, мына which focus on education дегені бұл жай қосымша информация, иә? Яғни, социальный проблемалар жайлы. Бұны алып тастасақ та, сөйлем өзінің мағынасын жоғалтып алмайды. Help reduce inequality. Help reduce inequality деген, яғни мұнда dependent clause, мына main clause'ның ортасына кіріп кеткен. Мына жерде, although the city invests in green spaces, pollution levels remain high. Ал бұл жерде керісінше dependent clause сөйлемнің басында тұр.
Ал бірінші сөйлемде керісінше аяғында тұрған болады. Бізде dependent clause деген не? Dependent clause деген бұл gives extra information. Бұл бізде қосымша всегда информация беруге көмектеседі. Басты идея жайлы қосымша информация беруге көмектеседі. Ал екіншіден can appear at the beginning, in the middle, or at the end of the sentence. Бағана көрдіңіздер. At the end сөйлемнің соңында, at the middle, in the middle, ортасында тұр, и at the beginning, басында тұр. Conjunctions or relative pronouns such as if, also, because, when, which used. Осындай conjunctionдар бізде қолданылады қосымша сөздер. Яғни, мына жерде, надеюсь, мына жерде түгелі түсінікті деп ойлаймын. Ары қарай кеттік. Клаздардың түрлері болады. Бізде purpose айтуға болатын, reason айтуға болатын, contrast и result. Бұны как раз алдыңғы кешегі speaking сабақтарда біз талдап орындарына қойдық. Мысалы, contrast. Бір идея, қосатын екіншісіңіз, ол бізде мүлдем басқа идея жайлы айтып кетеді. Оларға мысалы although, even though дегендер жатады. Мысалы, although air pollution levels are rising, many people still ignore the problem. Сонда although-дан кейін, even though-дан кейін dependent clause-ды қосасыздар. Air pollution levels are rising. In main clause басты идеяларыңыз немене істерде? Яғни independent clause-дарыңыз. Many people still ignore the problem. Адамдардың әлі проблеманы игнорировать етіп жүргені, это естердің баста айтқыларыңыз келген идея. Типа, даже если pollution, ауа ластанып жатса да, адамдар все еще игнорирует. Many people still ignore the problem, even though air pollution levels are rising. Бұл жерде керісінше even though арқылы біз dependent clause-ды сөйлемнің соңына апардық. Сонда структурасына қарасаңыздар, although, even though plus dependent clause, и потом main clause-ды қосасыздар. Немесе main clause-ды алдына шығарып, although, even though-ды соңына қоюға болады. Главное, естеріңізде болсын, although мен even though-дан кейін именно dependent clause жүреді. Ал main clause бөлек жүреді. Ары қарай кеттік. Contrast-ты көрсету үшін бізде however бар, However-ды қарайтын болсақ, used to connect two independent sentences. Яғни екі бір-біріне независимый сөйлемдерді біріктіруге көмектеседі. Мысалы, the city invested in renewable energy. Жай ғана simple sentence. И ары қарай осы сөйлемге жаңа идея қосу үшін біз however-ды қосуға болады. However, pollution levels remain high. We introduce stricter waste regulations. Үтірлікте қоясыз, үтірлікте. However, illegal dumping continues деп айтасыздар. The policy aims to reduce emissions. It hasn't worked efficiently, however. Немесе however-ды осылай сөйлемнің соңына қоюға болады. Ұқтыңыздар ма? Қалай қолданылу керек? Сөйлемнің басына қоюға болады, үтір қойып, үтірлі нүкте қойғаннан кейін however деп кішкентай әріптен бастап үтір қоюға болады. Немесе идея аяқталғаннан кейін үтір қосып however-мен бітіруге болады. Бірақ көптіңіздер сөйлемнің ортасында просто так қолданылмайды. Именно үтірлі нүкте арқылы қолданылуы керек. Ары қарай, contrast-ты көрсету үшін келесі бізде yet. Yetті қосқанда, мысалы, the living costs are rising. Үтір. Yet, wages remain the same. Үтір деген кома, ағылшын тілінде. The situation was critical, and yet the authorities delayed their response. Біз сонда yet, немесе and yet деп қолдануға болады. Сөйлемнің ортасында, in the middle of the sentence, between two independent clauses. Екі клаздың ортасында тұрады. Independent, независимый, main, екеуі де басты идея. Contrast-ты айту үшін тағы да despite және де in spite of деген келді. Екеуі негізі identical, actually. Бізде просто білу керек, қалай қолдануға үш түрлі структурасы бар. Қарайсыздар. Біріншісі despite немесе in spite of,
plus noun. Но если етістік қосамын десеңіздер, ing, героин демен қосасыздар. Одан кейін main clause. Яғни розовыймен белгіледі сіздерде, получается, как dependent clause, yeah? Despite the housing shortage, prices continue to increase. Одан кейін main clause'ды керісінше басына шығаруға болады да. Одан кейін despite, in spite of, plus noun, немесе бағанағыдай verb plus ing. They continue working in spite of facing constant pressure. Несмотря на что-то деп аударылады, иә? Despite of, in spite of деген. Яғни, ары қарай, despite, in spite of the fact, that дегенді қосуға болады. Именно of the fact деп қосып, мысалы, of the fact емес, the fact, иә? Өйткені in spite of the fact, немесе despite the fact. Плюс that-ті қосасыздар, плюс subject, verb. Бұл жерде ешқандай noun, ing дегендер жоқ. Мына үшіншісі бұл ерекше. Despite the fact that public transport was improved, traffic congestion remained a problem. That subject, міне, public transport, иә, сөйлем басынан кетіп тұр. Was improved, verb қосып тұрсыздар. Үтір. Traffic congestion remained a problem. Ары қарай кеттік. Контрастқа while мен whereas-ті қоюға болады. While мен whereas-ті сөйлемнің басына шығарып, plus dependent clause, үтір main clause. Немесе керісінше, иә, орындармен ауыстыра салуға болады. While some cities invest the urban green spaces, others focus mainly on road expansion. Public awareness about climate change is growing, whereas real action is still limited. Яғни, адамдардың осознанность, адамдар әлі біледі дейді, climate change is growing. Но все равно ешкім сөз деп атқан жоқ деген. Егер контраст көрсетіп тұр. Бұлай болса да, реальная картина вот такова. Енді давайте практика жасап көрейік. Complete the sentences with a connector. Some connectors may be used more than once дейді. Бірден көбірек қолдануға болады. Бұл жердің барлығында контраст кетеді, иә? Жасап көрейік пе? Давайте. Нешеуміз отыр, кім отыр? Гүлназ, Алуа, Мейірім, иә? Осы порядокпен жүре берейік. Біріншісін Гүлназ, одан кейін Алуа, Мейірім, Гүлназ, Алуа, Мейірім деген порядокпен. Although the cities invested in public transport, traffic congestion is still a problem. Жақсы. Ары қарай, екінші, Алуа. Housing prices keep rising, however, salaries haven't increased. Мына жерде түрлі нүкте тұр, иә? Yeah. Үшті көрейік, Мейірім. Despite the high cost of living, many young people move to big cities. Yeah, мына жерде despite қолдануға болады. Немесе in spite of. Good job. Төртті, Гүлназ. Some countries invest heavily in renewable energy, yet others still depend on coal. And yet деп қолдануға болады. Немесе while келеді, иә, бұл жерге шап. Окей, бесті көрейік, Алуа. The air quality has improved. While қолдануға болады ма? Жоқ, while келмей қалады, иә. However-ді қоюға салуға болады, мына жерде. But-ты қоюға болады. However, сөйлем ортасында жазылу үшін қостың керек қой. Я мына жерде қосып тұрған жоқ екен, иә? Я это не заметила, sorry. Бұл жерде but тогда больше келеді. But many residents continue to wear masks, иә? Но бәрібір де, да, несмотря на это. Окей, ары қарай кеттік. Мейірім. Even though the government introduced new recycling programs, waste levels remain high. High. Жетті, Гүлназ. The public transport system is efficient,
However, many people prefer to drive. Also facing strong opposition, the city continues the construction project. So facing. Hadi kısa tutunuz. Facing ing, verb ing. Inşinima, despite Despite facing strong opposition, yeah. Что там да 5 мені әлі ойландырып тұр ғой. Беске нені қоюға болады? The air quality has improved. Many residents continue to wear masks, yeah. Будто and yet қоюға болады, иә? Сіз yet деп айттыңыз, иә? жоқ, біз but қойып. Батты айттық, иә. По сути, yet больше келетін сияқты, өйткені мына жерде but деген вообще болмады, иә. Демек, скорее всего, ол ответте жоқ деген сөз, иә. Even though келмей қалады, иә, жерде. Вообще не звучит. Although. Поэтому, скорее всего, маған кажется, что мына жерде yet келеді. Но если бы түрлі нүкте болды, можно было бы however поставить, да? Если бы мына жерде түрлі нүкте болса, иә. Окей. Болдық, иә? Түсінікті ма мына жерде? Сұрақ бар ма? No. No. Главное мынаған назар аудару керек, иә? ING именно while, whereas, ладно, оларда понятно, иә? Ол жерде ешқандай ING, анау түкте қоспаймыз. Сөйлем как будто басынан басталғандай, subject, verb кете береді, иә? Именно despite пен in spite of да, иә? Қарау керек. And yet то же самое түгелі қала береді. However, то же самое, особо қараудан керек жоқ. Although, even though тоже. Яғни сіздер именно сөйлем структурасы despite пен in spite of-дағы ING-ға қарау керексіздер. What despite пен in spite? Of-тың айырмашылығы? Жоқ, типа мағынасы типа хотя деп ғой, иә, тоже аударылады. Я хотя, несмотря на что-то. Типа, they continued working in spite of facing constant pressure. Типа, олар тұрақты қысымға қарамастан жұмыс істеулерін жалғастыра берді. Бір нәрсеге қарамастан. Кстати, despite the fact that деген көп қолданылады. Мен осыны IELTS-та қолданатын, потому что сөз санын көбейтетін. Despite the fact that public transport was improved. Немесе бұлай, despite the improving деп, иә, зат дегенді қоспай. Но, все-таки сөз саны көбейтеді. Егер затты қосатын болсаңыздар, өйткені сіздерге еще зат есін қосу керек, иә, public transport was improved. Вот. Traffic congestion remained a problem. Now, мне кажется, все понятно. Енді purpose-ға кетейік, иә? Purpose, яғни мақсаты. Осы іс-әрекеттің жасалған, не үшін жасалды деген сұраққа жауап береді, иә? Әрине, бұл жерде бізде to бар, in order to бар, және де so as to деген бар. Более формальный ағылшын тілі. Мысалы, people join wellness programs to improve their mental health. Governments invest in social services in order to provide better access to healthcare. Жай to'дің орнына in order to қоссаңыздар, плюс екі сөз болады сіздерде. Use a plastic hammer so as to avoid damage. То же самое, жай to'дің орнына so as to қоссаңыздар, сөз санын көбейтесіздер. Purpose-ті қосқанда, яғни іс-әрекетті не үшін жасалынады, иә? We express negative purpose using in order not to, немесе so as not to, иә? Жай ғана not to деп қолдануға болмайды. Мысалы, people change their lifestyle in order not to struggle with their health. People change their lifestyle so as not to struggle with their health деп айтуға болады. Нәже түсінікті ма? Yes. Қарай кеттік. We can use so that дегенді қосуға болады. Plus subject, plus modal verb, plus verb to express purpose. Яғни, қайтсақ болады. To
in order to so as not to да кейін сіздер байқадыңыздар біз сразу етістік қосамыз, иә? Ал біз причинасын, себебін зат есімнен бастағым келсе, кімнің кесірінен деген сияқты. Онда so that-ті қосасыздар. Өйткені subject-тан қайта бастайсыздар, модальді етістік және де кәдімгі етістік. Organizations create hotlines so that people can get support in difficult situations, 24/7. City authorities expanded public transport so that residents would spend less time in traffic. Яғни, main clause-ды қосасыздар. Мысалы, organizations create hotlines so that арғарай subject people can get support in difficult situations. Түсінікті, иә? Как будто сіздер сол затты өздерін спикингта да қолданып жүрген сияқтысыздар. Или әйтеуір біреулеріңіз қолданасыздар. Естимін всегда. Окей. Ана жерде түсінікті деп ойлаймын. Практика жасап көрейік. Complete the sentences with a connector. Use the correct structure with morals where necessary. Гүлназ? The government built new hospitals in order to provide better health care. Good. Алуа? She saved money to study abroad. Егім? The company introduced flexible hours so that employees can maintain a better work-life balance. So that, yeah, мына жерде. Employees can maintain. Okay. Жұмысшылар, иә? Гүлназ? They spoke мына жерде not дегенге so as not to болмайды ма? Или оған қалмайды ба? Иә, мына жерде қате, иә, кетіп қалған екен. They spoke quietly in order not to, wake the baby. Или so as not to wake the baby. Түсінікті, иә, Гүлназ? Алуа, сізге де. Все хорошо. The city planted more trees to reduce air pollution. Air pollution, yeah? Okay, good job. He repeated the instructions so that everyone could understand them. Мейірімға именно so that түсе береді екен, иә? Ретіне көрейік, Гүлназ. The organization launched a campaign so as to raise awareness about mental health. So as to raise awareness. Алуа? They created more bike lanes. Lanes. Деп алған ба? Bike lanes, Lanes. иә. Яғни, палас, андай жолдар болады ғой, велосипед жолдары. Соны айтады. Bike lanes деп. So that керек, иә? Yeah, so that people would use eco-friendly transport. Yeah. Неге so that? Өйткені subject тұр, иә? People. Ал қалған жерлердің барлығында бағана бізде етістік тұрды. Поэтому сіздер to, in order to, so as to деп қолдана алдыңыздар, иә? Ал мысалы, мына everyone, people и employees, иә? Осы жерде so that. Ал қалған жерлерінде теңді етістік тұр. И мына жерде да, оказывается, айта салып керек екен маған. Нас күшті тауып қойды, қателер, молодцы. Енді reasons-ға кетейік, иә? Себептері. Не үшін емес, purpose емес, енді reason-ға кеттік. Біз көбінесе because, as, немесе since, plus subject plus verb, иә? Main clause, because, as, since, subject plus verb-ті қолдана аламыз. Мысалы, because сіздер и так та қолданып жүрсіздер. Many people prefer online services because long opening hours make them more convenient. Немесе, authorities encouraged waste recycling since environmental degradation had become a serious issue. Немесе, мына because, as, немесе since-ті ал басына шығарып, subject plus verb и main clause сөйлемін соңына қойға болады. Because housing shortages affect large cities,
living costs continued to rise. As public transport systems improved, fewer people relied on private cars деп айтуға болады. Reason тағы да қалай қолдануға болады? Because of-тан болады. Бірақ because of қолданғандықтан сіздерде of деген preposition тұрғандықтан noun немесе noun phrase болу керек. Full class қолдануға келмейді. Full class деген яғни бастауыш, етістік деп олай жүре алмайсыздар. Жарай ма? Бірден зат есім қою керек. Мысалы, traffic congestion increased because of rapid population growth. Yeah, rapid population зат есім grows. Бұдан кейін бізде due to, owing to, on account of деген бар, бірақ оларды опять before a noun or noun phrase. More formal expressions because of, yeah. Яғни due to, owing to, on account of деп те қолдана береді. Тура because of сияқты ережемен. Яғни мысалы, several public events were cancelled due to safety concerns. Many residents felt stressed owing to the hectic pace of urban life. The meeting was postponed on account of unexpected circumstances. Yeah, күтпеген обстоятельствоның әсерінен meeting кейінге шегерілді деп тұр, иә. Яғни біз reason, ненің кесірінен осы іс-әрекет болды, иә, ненің әсерінен. Соны айтуға көмектеседі. Мына қысқа айтуға өте жақсы, иә. Due to, owing to, on account of деп айтсаңыздар. Давайте. Опять, Гүлназ. Many people work remotely. Yeah. Қашықтықтан, иә. Because of long Commuting times, иә. Commute деген как раз қозғалыс, иә. Жұмыстан жету, жұмыстан үйге жету. Okay. Because of, due to, yeah. Келе береді. Owing to. Алуға. The event was cancelled due to safety concerns. Safety Абай concerns деген не? Concern деген андай переживание. Яғни мына жерде safety деген оқып тұрсыздар, иә. Беспокойство о не болып тұр ғой? Безопасности. Окей. Қауіпсіздік шараларына байланысты, иә, вот. Алаңдаушылық, алаңдаушылық. Ары қарай кеттік, мейірім. Because the weather was extremely cold, schools were closed. Because the weather was schools were closed. Жақсы. Since де қолдануға болады, as де қолдануға болады. Окей, төртті көрейік. Бірақ because traffic congestion is created due to rapid population growth. Yeah, increased, yeah. Есті көрейік. Алуар. Алуар. Because немесе since, немесе as, yeah. since public public transport improved, fewer people used private cars. Private cars, yeah. Яғни, public transporттар жақсарғандықтан азырақ адам жеке машина қолданады, иә. Қандай бас пусто болған ойланып қалдым да. Ортасында болған үйреніп қалғам ғой. Yeah, because как будто ортасында тұру керек, иә. Егер соған үйрене алмай жатсаңыздар, since немесе as-ті қолданып жіберіңіздер. The flight was delayed because of technical problems. The flight was delayed. Өте жақсы. Many residents moved away because of high living costs. Since the roads were icy, drivers reduced their speed. Окей, жақсы. Мына жерде ашуға проблема жоқ, иә. Өзі қысқа, и так та өздеріңіз қолданып жүргендер барлығы, иә.
Просто мынау owing to, on account of дегендерді тоже жиірек қолдануға тырысыңыздар. Яғни қайтсақ болады. Эссе жазғанда, я, writing тапсырмасын орындағанда, қайтсақ болады. Repetition'ды, Уровень көтеру үшін. я, repetition'ды болдыртпау үшін. Қайталаулар, я, қайта-қайта, мысалы, because of жаза берсеңіздер, біртүрлі болып қалады. Как будто сіздер одан басқа сөз білмейтін сияқты. Сондайды болдырмау үшін. Енді результатқа кеттік. Результат бізде we so to connect cause and result in one sentence. So, прям жақсы көресіздер, мен білемін осы сөйді қолданғанды жақсы көретіндеріңізді. Мысалы, public transport was unreliable. So, many people started using private cars. Результат. Public transport unreliable. Сенімсіз болғандықтан адамдар жеке машиналарын қолдана бастады. Living costs have increased sharply. So, young families struggle to save money. Яғни себебі салдары уже жас семьялар ақша жинауға қиналып жатыр, өйткені living cost, өмір сүру деңгейі өте тез өсіп кетті деп тұр, Одан кейін for this reason деген бар. We use for this reason to express result at the beginning of the result sentence. Мысалы, housing prices in the city are extremely high. For this reason, many residents choose to live outside the center. The company failed to follow safety regulations. For this reason, the factory was closed. Яғни, сіздер for this reason'ın алдында тұрған сөйлем, сіздерде себебін көрсетіп тұр, Cause'дың. Ал result'ты көрсету үшін новый сөйлем бастайсыздар, и сол новый сөйлемдеріңізді for this reason'дан бастайсыздар. Келесі, as a result, consequently, and therefore, are formal connectors used to introduce the result. Мысалы, the area suffers from environmental degradation. As a result, local authorities introduced stricter regulations. Access to education, access to education was limited. Therefore, employment opportunities remained narrow. The new policy has improved working conditions. Employees have consequently reported higher job satisfaction. Мына consequently деген бізде adverbқа ұқсап тұрғандықтан, adverb болып тұрғандықтан, оны етістіктен де кейін қолдануға болады. Adverb деген үстеу. Окей, практика. Так, бізде, оказывается, Нұрайым қосылыпты, Hello, Нұрайым. Сізді көрмей қалыппын. Онда давайте новый қазір немен жүрейік, порядокпен. Гүлназ, Алуа, Мейірім, Нұрайым. Просто Нұрайым Мейірімнен кейін болады. Public transport became more efficient. So fewer people use private cars. So fewer people, Жақсы. Алуа. The company ignores safety rules. Үйде точка тұр. Сол түсінбей қалдым. Новый не? Яғни, новыйдан бастап сөйлеп тұр. Бағана қандайлар болды? For this reason бар бізде. Осындайды қолдануға болады. Көріп тұрсыз, точка тұр. И новый сөйлем. Немесе as a result. Therefore болады. Therefore, the factory was closed. Или otherwise. Otherwise, мне кажется, лучше, да? Да, как будто as a result. Вот свой. Лучше естілет. Ары қарай. Мейірім. Living costs increased sharply. Therefore, many families moved to smaller apartments. Therefore, немесе so, болады мына жерге қолдануға. Соның кесірінен, many families moved to smaller apartments. Жақсы. Нұрайым. The area suffered from heavy pollution.
As a result, new environmental laws were introduced. Жақсы. Білез. The internet connection was unstable, so the meeting was delayed. Ала. Many students didn't prepare for the exam. As a result, the overall results were poor. Мейірім. Housing prices are extremely high. Therefore, немесе as a result, young people often share apartments. Райым. The city invested in renewable energy, so carbon emissions decreased. Decreased, yeah. Renewable energy, yeah. Қайта өңделетін. Жақсы. Тағы білет қайталайық. Бізде so бар. Любимый біздің so. For this reason бар. As a result, consequently, therefore, yeah. Бар. Жақсы. Енді келесі өтетініміз бұл бізде participle clause. Тағы да clause'дарды жалғастырамыз. Просто participle clause деген не? Бұл shortened clauses used to make sentences shorter and more formal. They can express time, reason, or result without using conjunctions like when, while, because, or so. Яғни, conjunctionдарды қолданбай результатты, себепті, уақытты көрсетуге болады. Conjunction деген ұқтырсыздар ғой. Because, while, бағанағы. Мына сөздердің еш қайсысын қолданбай, біз көрсете аламыз мынаның барлығын. Просто онда сөйлемдердің өзімен жұмыс жасайсыздар. Қалай кетеді? Бізде мысалы verb, adjective, adverb, я? Лучше мына жерден көрейік. Міне, ing participle. Етістікке ing қосуға болады. Used when the subject performs the action. Мысалы, preparing the college application, many students ask their consider for advice. Evaluating applications, the admissions committee considers GPA and extracurricular activities. Taking standardized tests, students often feel anxious about their results. Яғни сіздерге бұл жерде participle clause'да ing қосуға болады. Бұл, знаете, орыс тілінен причастие, депричастие дегендерді өтіп педіңіздер? Yes. Вот, соған ұқсайды біраз. Яғни participle clause, мысалы ing немесе id қосқан кезде, я? Біз ing қосқан кезде, біз іс-әрекетті, екі іс-әрекетті бірге сипаттаймыз, я? Мысалы, қалай айтсақ болады? Колледжден application, колледжға подавать етуге дайындалып жатқан кезде, көптеген студенттер консилердан advice-ты сұрайды, дейді. Evaluating applications, осы колледжға подавать еткен кандидаттарды қайтсақ болады, бағалаған кезде admissions committee, яғни қабылдайтын комитет еще олардың GPA-лармен сыртқа экстракуррикуларын да учитывать етеді. Яғни екі іс-әрекет бірге жүреді. Taking standardized tests, students often feel anxious about their results. Яғни стандартизированный тестті тапсырған кезде студенттер anxious, яғни тревожность сезінеді дейді, результаттан. Егер сіздер ed, third formды қосатын болсаңыздар, past participle қосатын болсаңыздар, яғни ing емес, именно past қосатын болсаңыздар, it usually replaces sentence with a verb in the passive voice. Accepted by the admissions committee, the application moved to the final stage. Given a scholarship, the student was able to continue their education. Яғни, бір нәрсе scholarship алғаннан кейін студенттер өздерінің ағарай educationдарын жалғастыра алады. Scholarship деген яғни грант, я, алғаннан кейін. Грант, стипендия, accepted by the admission committee, яғни қабылдау комиссиясы қабылдағаннан кейін подавать еткен адамдар ары қарай final stage, финальный результатқа жүре алады дейді. Одан кейін сіздер having пен ed қосуға болады.
яғни mix болып кетті, иә, having пен ed деген. Used to express the cause of a second action. Екінші іс-әрекеттің cause, яғни причинасын көрсету үшін, иә. Мысалы, having completed all standardized tests, the applicant submitted the college application. Not having prepared properly for the SAT, many students achieved a lower GPA дейді. Яғни, having-тен кейін ed қосқанда сіздер бұны қалай айтуға болады? Having ed дегенді, так, қазір бір секунд күте тұрасыздар ма? Біреу хабарласып жатыр еді. 1 second, please. Okay, so sorry. I'm really sorry. Так, вот. Мынаны айтып жатты, иә. Яғни қайтадан түсіндіремін. Having ed қосқан кезде. Яғни бұл perfect participle деп аталынады. Өйткені обычно біз have пен ed бар емес па, соны қай кезде қолданамыз? Perfect participle айтқанда кезде қолданамыз, иә. Present perfect, past perfect айтқанда, present perfect айтқанда қолданамыз. Бұл бізде іс-әрекеттің main clause дейді ғой. Басты іс-әрекет болғанға дейін болғанын көрсетеді. Before the main clause action. Яғни, action completed before the main cause action. Яғни, бұл бір хронологияны көрсету үшін, қайсы әрекет бірінші болды, қайсысы екінші болды. Соны көрсетуге болады. Мысалы, having completed all standardized tests, the college дегендер, иә. Бірінші стандартталған тестті өткеннен кейін қана осы подавать еткендер колледжға қабылданды. Submitted the college application. Точнее, қабылданды емес, керісінше тапсырды, документтерін. Not having prepared properly for the SAT, many students achieved a lower GPA. Яғни, SAT-ға дайындалмағандықтан дұрыстап, көптеген студенттер GPA-лары төмен болып қалды дейді. Яғни, олар бірінші SAT тапсырады, одан кейін бірақ олардың GPA-лары шығады. И сол кезде SAT-ға дұрыс дайындалмағандықтан GPA-лары төмен болып қалды. Мысалы, мынау қиын мысалдармен берілген екен, поэтому сіздерге лучше басқа мысал айтып көрейік, оңайырақ, иә? Кәдімгі өмірден мысал. Having finished my lesson, I had lunch. Сонда сұрақ. Мысалы, қайта қоям, айтам. Having finished my work дейінші жарайды. Мысалы, мен жұмысымды бітті. Having finished my work, I had lunch. Осы сөйлемде мен бірінші обед ішіп, одан кейін бірақ жұмысты бітірдім ба? Әлде жұмысты бітіріп, потом бірақ обед іштім ба? Сөйлем қайталап жіберіңізші. Аха. Having finished my work, I had my lunch. Не бірінші болды? Жұмысты бітіресіз бірінші, потом барып тамақ ішесіз. Өте жақсы. Яғни, именно having ed-ді қосқан кезде, осы іс-әрекет бірінші болды дегенді көрсетеді. Past perfect қой, сонда бұл байқап тұрсыздар ма? Просто past perfect'ің өзі емес. Более, как сказать, формально қолданып тұрмыз, иә? I hope. Просто мына сөйлемдер көп тұрсыздар ғой, сөйлемдердің өздері қиын болып тұрғандықтан, біраз ұқпай қалама деп, андай оңайырақ сөйлем айттым. Having finished my work, I had my lunch. Окей, ары қарай кеттік. Common mistakes. Қандай бізде не болуы мүмкін? Қате. Былай. The subject in both parts must be the same. Бұл, мысалы, былай. Preparing the transcript, the admission process became clearer, дейді, иә? Немесе, preparing the transcript, the concealer clarified the admission process. Яғни, бұл жерде dangling participle. Қалай ұқтырсыздар мына қатені?
түсініксіз ба? Түсініксіз. Яғни мына жерде мынау қате дейді. Preparing the transcript, the animation process became clearer. Ал мына жерде preparing the transcript, the concealer clarified the animation process. Яғни мына жердегі дұрыс емес сөйлемге қарайық. Dangling participle деген, dangling деген яғни висячий деп аударылады, типа ілініп тұрған, иә? Participle, причастие. Яғни мына жерде preparing the transcript, the admission process became clearer. Яғни бұл кәдімгі причастие ғой. Подготавливая транскрипт, транскриптті дайындала отырып, процесс яғни қабылдау процесі clearer, яснее болды дейді. И получается, бізде былай болып тұр. Будто бы қайтсақ болады. Қалай айтсақ болады сіздерге. Как будто admission process, admission process іс-әрекетті өзі жасады. Яғни мына жерде болып тұр да, сіздерде admission process деп тұр ғой. Осы ғой зат есімдеріңіз мына сөйлемде. Вот, осыны қараңыздар. Қайта түсіндірем. Admission process осы зат есім сөйлемде. И получается, осы зат есім мына іс-әрекетті жасап тұр деген сөз. Но admission process деген бұл процесс, түсу процесі. Ол ешқандай іс-әрекет жасай алмайды. Ал сіздер мұнда айтып тұрсыздар, что именно университетке түсу процесі сіздердің транскриптарыңызды дайындады деп. Ол сіз дайындап тұрсыз транскриптіңізді. Дұрыс па? Сонда мынау сөйлем қате. Енді мына жерде preparing the transcript, the concealer clarified the admission process. Мына жерде уже көріп тұрсыздар, бастаушыңыз кім? Concealer, яғни уже іс-әрекетті жасап тұрған адам бар бізде. Сонда concealer транскриптін өзі дайындай алады. Окей, ол дұрыс. И concealer admission process, яғни қабылдау процесін, университетке түсу процесін clarified, түсіндіре алады. Ол да дұрыс. Мына concealer іс-әрекетті жасай алады. Is it clear? Түсінікті ме? Yes. Аха, вот. Сондықтан байқаңыздар. Яғни мынау кәдімгі причастие, причастие ғой. Подготавливая ужин, я заметила деген сияқты. Я деп қосамыз ғой, біз причастие, причастие, солар. Біз орыс тілінде жек көретін осы тақырыпты. Ағылшын тілінде де осы тақырып бар, если что. Ары қарай. Так, мысалы, preparing carefully, the GPA improves. Prepared carefully, the GPA improves. Яғни preparing carefully деген GPA сіздерді қалай айтсақ болады, іс-әрекетті жасай алмайды, мына жерде. А мұнда prepared carefully. Prepared carefully яғни сіз жақсы дайындалу арқылы GPA-іңізді көтеріп тұрсыз. Поэтому бұл жерде бізде екінші вариант дұрысырақ болады. Prepared carefully болады. Мысалы бұл жерде prepared carefully, бағана бізде бұндай неме болды ма? Міне. Мынау болып тұр, бізде. Яғни prepared carefully жақсы дайындалғаннан кейін GPA-ім жақсарды деп тұр, Яғни мына жерде preparing carefully-да ойлаңыздаршы, кім дайындалады экзаменға? GPA дайындала ма, әлде сіздер дайындаласыздар ма? Біз дайындаламыз. Конечно, студент. Ал мына жерде зат есім GPA болып тұр. Поэтому мына жерде GPA-ді өзгерту керексіздер, GPA емес, яғни students деген сияқты. Яғни preparing carefully. Пассивный сияқты ма? Вот. И сонда іс-әрекет мына жерде дұрыс болмай тұр, бастаушты дұрыстап таңдау керек. GPA емес, мысалы, I improved деген сияқты. Мен жақсарамын деп. Ары қарай. Prepared carefully, the GPA improves. Бұл жерде уже
Понятно. Бұл жерде қалай айтсақ болады. Prepare carefully да мына қойып тұрған бастаушыңыз іс-әрекетті жасап тұрған жоқ. Бұл жай ғана результат немесе условия соны көрсетеді. Түсінікті ме? Яғни, мына жерде ing қосқан кезде іс-әрекетті кім жасап тұр? Соған кетеді. Ал егер ide қоссаңыздар, онда кім жасап тұр? It doesn't matter. Главный результат. GPA improves. Және ғана сол жайлы айттық, иә, мына үстінде. Міне, ing қосқан кезде when the subject performed the action. Subject бастауыштарыңыз сол іс-әрекетті жасаған кезде. Мысалы, preparing the college application, many students ask. Many students preparing жасайды. Мына сөйлемде many students бастауыш, иә? Олар дайындала ала ма? Мына іс-әрекет жасай алады. Дұрыс қой, жасай алады. Поэтому ing қосқан нормально. Түгел понятно, иә? Мына жерде evaluating application, the admission committee. Комитет болады ғой, комиссия, қабылдау комиссиясы. Бұл адамдар, иә? Мысалы, 6 адам, 7 адам тұратын. Олар evaluating. Яғни, оценка жасай алады. Бұл іс-әрекетті жасай алады. Түгелі дұрыс, иә? Мына жерде students бастауыштарыңыз. Олар тест тапсыра ала ма? Тапсыра алады. Поэтому бұл жерде ing қосқан дұрыс деген жерде. Ал енді мына жерде ide қосқанда іс-әрекетті именно мына verb, subject жасап тұр деп тұрған жоқпыз, иә? Мына the application, the student бұл іс-әрекетті жасап тұрған жоқ. Бұл жерде сіздерге мына результат маңызды. Мына іс-әрекеттің өзі ғана маңызды. Мына accepted by admission, given a scholarship. Бұл жерде яғни результат. Яғни іс-әрекетті жасап тұрған емес, іс-әрекеттің өзі, іс-әрекеттің условиясы, результаты дегенді білдіреді. Поэтому бұл жерде осылай қолдана беруге болады. It's okay. But prepare carefully, the GPA improves. Давайте практика жасап көрейік. Мына жерде тестте таңдау керексіздер. Давайте былай істейік. Барлықтарыңыз ответті чатқа жазсаңыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, иә? Тест. Чатқа жазамыз. Толық түгелін жазып, бірақ көрсеңіз жақсы болушы еді тұрайын.
Так, барлықтарыңыз біріншіге жауап бердіңіздер ма? Гүлназ, так. Алуа барлығына жауап берді. Нұрайым тоже барлығына, Мейірім тоже. Енді Гүлназ жіберсін, сосын талдаймыз, иә? Окей, түскен жер болыңыздар. Bir sekund. Біріншісін талдайық, иә? Біріншісін бізге Нұрайым оқып жүрсеңіз. Нұрайым, осындасыз ба? Гүлназ, біріншісі. Following the instructions, Instructions. and she completes the task successfully. Яғни following болады. Неге following деп таңдаңыз? Неге follow емес, неге follow емес? Дұрыс жауабымыз. Following болады. Ну, типа, ана subject, ана іс-әрекетті жасап тұр дегеннен кейін. Иә, яғни subjectіңіз кім? She. Яғни айтып тұр, иә? Инструкцияны соблюдать ете отыра, ол тапсырманы successfully, сәтті түрде аяқтады деп тұр, иә? Яғни ол инструкцияны соблюдать ете алады, дұрыс. Окей, дұрыс. Following the instructions, she followed the task successfully, yeah? Okay, well done. Яғни, немесе бұны толығымен айтатын болса, following емес. When she followed the instructions, she completed the task successfully. Сонда when'нің орнына просто following деп қана ауыстырып тұр, иә? Окей, екіні көрейік. Алуа. Мен жауабына А деппін, но мне кажется, думаю, Б. Мен proposal деген почему-то зат есімде ойладым. Яғни, now, yeah, accepted by the committee, the proposal moved to the next stage. Не жерде accepted болады? Сіз қайсыны дедіңіз? Accepting. The proposal деп тұр ғой, потому почему-то зат есімде ойладым да сразу, білмей неге сол ойладым да А деп жасалам. Одан мен оқып атсам, Аға келмейтін сияқты. Yeah, the proposal деген ол бізде не? Ұсыныс. Ұсыныс, иә, предложение, немесе проект деп айтуға болады. Мысалы, accepted by the committee. Комитетпен қабылданғаннан кейін проект келесі этапқа өтті дейді, иә? Мына жердегі проект ұсыныстарыңыз өз-өзін қабылдай алмайды, дұрыс па? Оны біреу қабылдау керек. Яғни бұл пассивный залог болып тұр ғой. Біз балуа? Яғни мына ұсыныс немесе проект. Accept деген қабылдау, иә? Committee деген комитет. Яғни бір комитет дегенде болады ғой бір ұқтыңыз ғой, комитет деген адамдардың тобы. Адамдар тобы. Наоборот, бұл жерде by деп тем более айтып тұр. Демек, іс-әрекет бұлай болу керек, мына іс-әрекет бұлай жүреді. Мына іс-әрекет
немеге қатысты жасалынады, proposalға қатысты жасалынады. Сондықтан да ed қолданасыз. Ал мына жерде неге біз ing қолдандық? Өйткені керісінше мына қыз өзі іс-әрекетті жасап тұр. Ана passive voice-тің ережесі, тура солай. Егер subject іс-әрекетті өзі жасаса ing, ал егер subjectке қарай іс-әрекет жасалса ed. Опять passive voice есімізге түсіреміз. Үшті оқиық, мейірім. Studying for the exam, he stayed up all night. Сонда бұл жерде studying, неге studying таңдадыңыз? Because he is the one studying. Yeah, he's the one who is studying, right? He is doing the action, yeah? Ол іс-әрекетті жасап тұр. Mhm. Уже түсініп жатырсыздар ма? Гүлназ, Алуа, мейірім. Yes. Yes. Кеттік. Нұрайым, төрт оқыңыз. Нұрайым. Окей, Гүлназ. Нұрайым, давайте. The first is the building in 2010. No. Ма, building in 2000. Сіз басқа жауап бердіңіз ғой, сіз build дедіңіз ғой. B депсіз. Басқаларыңыз 4-те B, міне мейірім тоже B деп жауап беріпті, Алуа да B депті, и Гүлназ да B деп айтыпты. Потому что B дұрыс. Маған түсіндіріп беріңізші, неге Нұрайым B? Неге build? Неге идея қосып тұрмыз? Яғни үшінші формасы. Неге ing емес? Яғни building, ғимарат өз-өзін салып тастай алмайды, дұрыс па? Тарапынан жасалған іс-әрекет. Яғни керісінше іс-әрекет buildingға қатысты жасалынып тұр. Passive voice. Поэтому идея қосып. Яғни мына жерде тұрған іс-әрекет тұр ғой, build деген етістік. Мына building деген зат есім, оны жасай алмайды. Building ғимарат өз-өзін сала алмайды, өз-өзін строить ете алмайды. Керісінше стройка ғимаратқа қатысты жасалынды. Түсінікті ме? Поэтому ed жалғаймыз. Немесе бұл жерде ed жалғамаймыз, бұл жерде үшінші формасын таңдайсыздар. Өйткені build деген етістік дұрыс емес етістік, Окей. Басқаларына түсінікті ма? Гүлназ, Алуа, мейірім. Yeah. Қайтадан қайталаймыз, Building өзі іс-әрекетті жасай алмайды. Поэтому етістіктің үшінші формасын таңдайсыздар. Гүлназ, 5-ші. Face the heavy traffic they arrived late. Мен просто ана жерде ing біле салым, соңғы мен жауап бермеген қалдым да сосын деп қоя салғым ғой. Бірақ қайсы болады? Потому что сіздікі дұрыс. Facing болады, дұрыс. Ал неге сіз face деп ойлап қалдыңыз? Аударып көріңізші мына сөйлемді. Былай оңай сөйлем екен, аударуға келеді. Face деген еді? Бір нәрсемен бетпе-бет кездесу дегенді білдіреді, типа. Олар, типа, трафикпен бет-бет кездесті, из-за этого кешігіп қалды. Яғни олар іс-әрекетті жасай алады, Олар, қалай айтсақ болады, трафик кептеліске тап бола алады. Ой. Бұл жерде ешқандай не жоқ. Passive voice жоқ дегенім ғой. Окей. Окей? Точно ма, Гүлназ? Что-то даусыңыздан как будто не окей болып тұр. Яғни, they face the heavy traffic. Олар heavy trafficпен кездесе алады. Яғни, тап бола алады сондай проблемаға. Яғни, мына they, олар, адамдар, іс-әрекетті жасай алып тұр. Heavy trafficқа тап болу дегенді. Окей. Поэтому бұл жерде можно. Ары қарай, алтыны көрейік, Алуа.
Абай мен introduce деп ойлаймын. Бірақ білмеймін екен. Или introducing бола ма? ING. Что-то непонятно болып тұр, иә? Давайте талдайық. The company, компания. New policy, яғни новый бір неме қайтсақ болады. Жаңа политика дейді ғой, политика дисциплин дейді ғой. Вот. Соны енгізе ала ма, енгізе алмай ма? Компания өзі осы әрекет жасай ала ма? Мысалы, сіз жұмыс жасайтын мектеп. Мектеп жаңа заң шығара ала ма сіздерге? Мысалы, тек қана қара түсті юбка кию керек, көк түсті киюге болмайды, андай киюге болмайды деп. Иә. Жасай алады. Демек, компанияда солай іс-әрекет жасай алады. Компанияда жаңа политика дисциплин шығара алады. Мына компания іс-әрекетті жасай алады. Бұл жерде компанияға қатысты жаңа политика шығып тұрған жоқ. Керісінше, компания осы іс-әрекетті өзі жасап тұр. Просто introduce ғой, иә? Introducing. ING. And introducing the new policy, the company improved its working conditions. Жаңа политика шығару арқылы компания өзінің жұмыс істеу жағдайларын жақсартты деп тұр, иә? Точно түсінікті ма? Мына жердегі менің салып қойған стрелкаларым сіздерге. Яғни қызылмен беріліп тұрғандары, демек іс-әрекетті зат есім өзі жасап тұр дегенім, иә? Мына жерде 1-де, 3-те, 5-те, 6-да. 4-еуінде, иә? Ал 2004-те, мысалы, the building, ғимарат, өз-өзін сала алмайды, иә? Өз-өзін строить ете алмайды. Это невозможно. Поэтому керісінше, бұл жерде стройка билдингке қарай жүрді. Passive voice, иә? Пассивті залог. Анда ғой, мысалы, the room was cleaned, I cleaned the room. То же самое. The room was cleaned, иә? Бөлме жиналынды, үй салынды. Сондай сөйлем. 2010 жылы салынғанда, жоқ, 2010 жылы салынған үй, қазір туристардың несі да, attraction'ы баратын жері дейді, танымал. И 2-де тоже. Accepted by the committee, the proposal moved to the next stage. Яғни проект жаңа кезеңге өтті, комитет қабылдағаннан кейін. Проект өз-өзін қабылдай алмайды, оны біреу қабылдау керек. И как раз таки бізде жазылып тұр кім қабылдаған. By the committee. Түсінікті ма, достар? Yes. Мысалы, мына жерді қарасаңыздар, опять мына жердегі сөйлемдерді, иә? Мысалы, accepted by the admission committee, the application moved to the final stage. Яғни, мына application өз-өзін қабылдай алмайды ғой. Оны қабылдау комиссиясы қабылдайды. Поэтому иди жалғауын жалғаймыз. Яғни, іс-әрекетті, мынау accepted, бұл applicationға қарай жүріп тұр іс-әрекет. Наоборот емес. Given a scholarship, the student was able to continue their education. Мысалы, сіздер жоғары оқу орнына түскенде өз-өздеріңізге стипендия бересіздер ма? Өз-өздеріңізді графқа қабылдайсыздар ма? No. Сіздерді қабылдайды. Дұрыс па? Сіздерді қабылдайды. Опять. Поэтому осылай. Поэтому иди жалғанады. Немесе иди болмайтын болса, онда етістіктің үшінші формасы. Given, мысалы, give, gave, given, иә? Түсінікті. Ал ING жалғау, қай кезде жалғаймыз? Керісінше, subject іс-әрекетті өзі орындаса, иә? Many students өздері колледжға түсуге дайындалады. Admission committee, қабылдау комиссиясы, неме, оценивать етеді, өздері документте өткізіп жатқан адамдарды университетке. Студенттер өздері экзамен тапсырады. Наоборот жүріп тұр. Всегда стрелкаға назар аударыңыздар. Кім іс-әрекетті жасап жатыр? Окей. Енді давайте соңғы так. Мынаны жасап көрейік. Rewrite the sentence using
a participle clause. Сонда сөйлемдерді қайта жазу керексіздер. Давайте тоже чатқа жазыңыздар жауаптарыңызды. Мен каждыларыңыздың жауаптарыңызды көргім келіп тұр. Былай істеген, төртеуміз ғой. Алдында сөйлем нешеу? Бесеу екен. Ну ладно, барлығын жазсаңыздаршы. When she was walking through the park, she saw an old friend. Негізі оңай. Оңай дегенім қалай кетті? Мына when дегендерді полностью алып тастайсыздар, иә? Because, when, after, when түгелін алып тастау керек. И ойланасыздар, ing қосасыздар ма, әлде ide қосасыздар ма? Болды. Мына сөйлемнің екінші жартысын көшіріп жазбай қойғаныңызға болады. Тек қана бірінші частын ғана өзгерте салсаңыздар жетеді. Мына жерін ғана. Окей? Ананы көшіріп қайта жазбай қойыңыздар. The missed the deadline, he lost the opportunity. Ұстаз, Ау, егер адам соны өзі істесе ing ғой, иә? иә, адам соны өзі істесе. Ал оған Егер- типа біреу істесе, онда id. Иә, егер іс-әрекет сол үшінші. адамға қатысты жасалса. Адам өзі жасамайды, сол адамға қатысты істелінеді. Teacher, C мен ing қолдана беруге бар ғой, иә? Қайсымен? C, көру. Мен просто қолдануым. Иә, қолдана бересіз. Бұқылмын. Подождите, сіз қай жерге қосып жатсыз оны? ing-ді? C. Біріншіге ма? Осы ойлағам. Білмей тұрмын. Айттым ғой, мына сөйлемнің мына жартысы тиіспейсіздер бұған. Үтірден кейінгіге вообще тиіспейсіздер. Үтірге дейінгі сөйлемді ғана ауыстырасыздар. Мысалы, біріншісін, иә, көрсетейін сіздерге. When she was walking through the park, she saw an old friend. Яғни паркта қыдырып жүргенде, бұрынғы ескі досын көрді. Именно бізде дұрыс группаға жазғандары. Нұрайым мен мейірімдікі. Walking through the park, she saw an old friend болады. Яғни, мынаны полностью былай алып тастайсыздар. И все. Walking through the park қала береді. Алуа түсінікті ма? Яғни, паркта қыдырып жүріп, өзінің ескі досын көрді. Мына соға тиіспейсіз. Окей. Окей. Екіншіні алуа жасап көріңізші. Invited to the conference. Нұрайымсыздікі дұрыс. Просто missed the deadline. Ау? Missed the deadline, просто. Нет, missing. Missing неге? Вот дұрыс жөндедіңіз қатеңізді. Потому что he әрекет жасайды. Өзі дедлайнды өткізіп алып тұр. Дедлайн оны өткізіп тұрған жоқ қой. Өзі дедлайнды өткізіп тұр, иә? Жақсы. Сонда, мына жерде id емес, ing болады, missing the deadline. Жақсы. Так, үшті Гүлназ. Окей, Гүлназ жіберді, иә? Оқыңыз. After they were invited to the conference, they prepared their presentation. Invited to the conference, they prepared their presentation. Дұрыс. Яғни, олар ешкімді шақырып тұрған жоқ. Оларды шақырып тұр, иә? И мына жерде прям көріп тұрсыздар. Мынау қандай формула? Were invited деген. Passive voice. Passive voice, past simple'дан, иә? Вот, passive voice, все ойланбайсыздар, id жалғайсыз. Invited to the conference, they prepared their presentation. Яғни, конференцияға шақырғаннан кейін олар өздерінің нелерін
презентацияларын дайындады, иә. Так, Мейірім дұрыс, Нұрайым тоже чатқа жазыпты, молодцы, дұрыс. Түсінікті, иә? Үш точно түсінікті ма? Неге invited, неге inviting емес? Үшіншісі ма? Иә. Егер inviting Типа, болса, онда как будто олар шақырып олар біреуді шақырды, сол Вот. себептен пассив болған соң идея қырып болып тұр, иә? invited. Вот, хорошо, түсінікті, молодцы. Төртті, Мейірім. Signet, the deal was completed. Signed the documents, completed. Ну да, да. Signed the deal was completed. Окей, дұрыс. Яғни бұл жерде the deal деген это как сделка, иә? Сделка соңына жетті деп тұр, иә? Документтерге қол қойғаннан кейін. Сонда бұл жерде бірінші бізде іс-әрекет қайсақ болады? Сделка өзі қол қоймайды, иә? Қол қойылды именно сделкаға қатысты. Кстати, бұл жерде не просто signed, еще можно сказать having signed деуге болады. Неге? Мейірім, қалай ойлайсыз? Неге үшінші вариантты таңдап тұрмын мен? Неге мен having signed деп айта аламын? Мысалы, the documents having been signed, the deal was completed деп айтсам. Өйткені саған айттық, иә? Іс-әрекетті Бірінші болып кеткеннен кейін. Вот, реттілігін көрсету үшін как раз таки бірінші документтерге қол қойылады, сосын бірақ сделка жасалынады, иә? А так просто sign деп қалдыра беруге болады. Но просто андай іс-әрекеттің хронологиясын прям көрсетемін десеңіздер, сол having ed жалғауға болады, иә? ed емес, иә. Бір-бірінен соң болған соң ба? Бір-бірінен соң, иә. Іс-әрекеттің реттілігі. Бірінші having signed, яғни бірінші документтерге қол қойылып тұр, только потом сделка жасалынып тұр, иә. Кстати, үште тоже можно было так сделать. Өйткені бірінші оларды конференцияға шақырады, только потом олар презентацияларын дайындайды, иә. Сонда having been invited to the conference, they prepared their presentation деп айтуға болады. И сол жерде сен акцент прям қоясыздар, что бірінші оларды шақырды, только потом презентацияларын дайындады дегенге. Түсінікті ма барлығына бұл жер? Yes. Окей. И бесті көрейік, Нұрайым. Because she didn't have enough time, she skipped breakfast. Бұл жерде because she didn't have дегенде not having-ға өзгертеміз. Иә, вот так. Өйткені болымсыз. Ол типа оның уақыты болмады, сол себептен ол breakfast-ты жіберді. Өткізіп жіберді, иә. Іс-әрекетті өзі жасап тұр, иә? Завтрак оны өткізген жоқ, ол завтракты. Точнее, наоборот, ода уақыт болған жоқ деп тұр, иә? Дұрыс. Барлығына түсінікті ма? Yes. Точно? Бағанағы 3 пен 4-тім түсінікті болды ма? Неге мен having ed жалғадым еще? Иә, түсінікті. Хорошо. Мынау жер, иә бұл? Прям used to express cause of a second action. Қайсы әрекет бірінші болды, потом қайсы екінші болды деген, иә? Как past perfect сияқты ғой, иә? Past perfect біз прям четко көрсетуші едік қой. Бірінші past perfect болады, потом бірақ past simple болады деген. Ол да соған ұқсас. Барлығына түсінікті. Сұрақ жоқ. Қандай сұрақтарыңыз бар бүгінгі сабақ бойынша? No question. Гүлназ, Нұрайым, Мейірім, сіздерде? Сұрақ жоқ. Сұрақ жоқ. Мен қойсам бола ма? Иә. Клаузестер бар емес па? Солардың мағынасы бірдей болып жүреді ма, немесе ситуацияға байланысты ма? Мысалы қандай? Мысалы жаңағы результат ше, сол жерді түсінбедім мен. Так, қазір көрсетейік.
Мысалы, результат дегенде біз көбін көрсеттік, соның барлығы бір мағына ма, әлде каждый әртүрлі ситуацияларда қолданады дегенді сұрап тұрсыз ба? Иә, дәл солай. Барлығы бір мағына. Түсінікті. Барлығы бір мағына. Просто мына жерде көрсетіп тұр, мысалы, so, customer result'ты бір сөйлемде біріктіреді. So, бір сөйлем, типа, нүкте сөйлем соңында қойылады. Ал for this reason уже результатты келесі сөйлемде көрсетеді. Айырмашылықтары. As a result, consequently, therefore, бұл более формальный, чем for this reason. И то же самое результатты келесі сөйлемде көрсетіп тұр. Болды? Басқа жағынан бірдей. Окей. Сіздерге көбірек біз түрлерін көріп, синонимдарын беріп тұрмыз, чтобы сіздердің эссе жазғанда қиналып қалмайтындай. Егер сұрақтарыңыз болмаса,